Мереке қарсаңында 44 қарағандылыққа мемлекеттік награда табысталды. Олар түрлі салада ел дамуына елеулі үлес қосқан жандар. Бұған қоса өңірдегі қос танымал тұлғаға Қарағанды облысының құрметті азаматы атағы берілді. Диханбай Биткозов Күрестен Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы. 70-ші жылдары Жаңарқа ауданының Алақандай ауылында агроном бола жүріп жаттығу залын ашқан. Сөйтіп ауыл балаларын самбо және қазақ күресіне баулады. 150 шәкірті спорт шебері атанды. Жарты ғасырдан астам ғұмырын спорт саласына арнаған ардагерге бүгін Қарағанды облысының құрметті азаматы атағы берілді. Жарты ғасырдан артық өмірімнің спортқа сіңірген еңбегімнің бір белесі осы Қарағанды облысында 2 әлем чемпионы, 10 Азия чемпион, 2 әлем кубогының чемпионы. Одан кейін Қарағанды облысында 2 Азия чемпионатын, 1 әлем кубогын өткіздім. Бұл күні түрлі салада ел дамуына үлес қосқан 44 адам мемлекеттік наградамен марапатталды. Ал мәдениет саласының майталмандарына Қазақстанның халық әртісі және Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері атағы берілді. Баршаңызды аса маңызды ұлттық мереке республика күнімен құттықтаймын. Бұл тәуелсіз ел болуға батыл қадам жасалған тарихи күн. Оның маңызын мемлекет басшысы елдің мемлекет құру жолындағы тарихи қадамның символы деп атап көрсетті. Бұл егемен ел болғанымызға шүкір етіп, тәуелсіздігіміздің қадірін түсінетін күн. 1000-нан аса ірі өнеркәсіптік, энергетикалық және құрылыс кәсіпорны бар облыс экономикалық салада жоғары көрсеткіштерге жетті. Бүгінгі салтанатты марапат индустриалды өңірдің дамуына үлес қосып жүрген барлық сала өкілдеріне көрсетілген құрмет. Шара соңы театр әртістерінің, эстрада жұлдыздарының қатысуымен мерекелік концерт қыласты. Руслан Нұрланұлы, Сайлау Игіліков, Зарина Зулпухар, Қарағанды, 24 кезеді.